Имам Мухаммад аль-Газали рахмахулла, егер мына 8 нәрсені істейтін болса, иншалла бұл күнәләрінің жойылуына себеп болады дейді. Оның 4-теуі жүрекке байланысты, біріншісі тәубе, екіншісі сол күнәні тастау, сол үшін қорқу, одан кейін сол күнәні иншалла Алла Тағала кешіреді деп үміт ету. Және сол күнәні жек көру, одан кейін адамның денесіне байланысты әрекеттер, күнә жасап қойып тәубе еттіңіз бе, артынша 2 рәкат намаз оқу, одан кейін 70 мәрте Алла Тағаладан истиғфар сұрау, және оның соңында субханаллахил азим ва бихамди деген сөзді 100 мәрте айту, соны жасап болғаннан кейін садақа беріп, артынан иншалла бір күн ораза тұтатын болса, бұл сол күнәнің кешірілуіне және сондай ақ сол күнәға иншалла қайтпауға себеп болады, өзінің бір жәрдемін тигізеді дегенді имамдарымыздан келтіреді.